Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Сағатына 431 шақырым жол жүріп, әлемдік рекордты орнатқан Bugatti Veyron суперспорт жайлы білесіз бе? Ол бүгін Гиннестің рекордтар кітабына енген екен. Ал енді біз мініп жүрген мына қарапайым көліктер әлемдік рекорд орнатпаса да барар жеріңізге жылдам жеткізуге қабілетті. Сонымен біздің айтпағымыз Bugatti емес, мына көлік емес, осы көліктердің жылдамдығы жайлы. В 21-ші ғасырда автомобиль негізгі технологиялық құрал есебінде саналды. Жүздеген миллион тонна жүк, миллиондаған адам, тағы басқа жүктер автомобильдермен тасымалданады. Осы күні барлық алдыңғы қатардағы мемлекеттер өте тиімді саналатын автомобильдер шығарумен айналысады. Мұның барлығы неге керек? Әрине, адамзаттың игілігі үшін. Дегенмен Алла Тағала жаратылысты жұп қылып жаратты емес пе? Сол себепті де сол көліктердің жылдамдығы артқан сайын қауіптілігі де күшеюде. Сондықтан елімізде көліктердің қатысумен болатын жол қозғалысы ережелері заңмен бекітіліп, қатаң қадағалау қолға алынған. Нақты белгіленген аумақтан қаланың ішінде 60 шақырым жылдамдықпен жүруге рұқсат берілген. Одан да бөлек, мысалы, әрбір көшелерде әртүрлі жол белгілері орнатылуы мүмкін. Оның ішінде жылдамдықты азайту 40 деп, немесе 20 деп, мысалы, мектептердің айналасында, өздеріңіз байқасаңыздар, 40 немесе 20 деген жол белгілері тұрады. Үлкен даңғылдарда, мысалы, Әл-Фараби даңғылы деп айтайық, 80-ге дейін жылдамдықты біз көбейткен жағдайлар бар. Ал автоарналарда, автоарна біздің елде тек қана бір ғана автоарнамыз бар, Астана мен Бурабай аралығындағы, ол жерде жеңіл автокөліктерге 140 км сағат жүрумен рұқсат етіледі. Автобустарға және жүк көліктеріне ол жолдарда 90 км сағатпен аспайтын жолдарда жылдамдық және басқа жолдарда елсіз мекендерде 90-70 км сағат аралығында. Елсіз мекендердегі тегіс тас жолда жеңіл автомобильдерге және рұқсат етілген максималды массасы 3,5 тоннадан аспайтын жүк автомобильдеріне сағатына 110 шақырым жылдамдықпен жүруге рұқсат етіледі. Ал шағын автобустар мен мотоциклдердің жылдамдығы сағатына 90 шақырымнан аспауы керек. Біздің Әл-Фараби даңғылда немесе мынау айналмалы жолымыз бар Әл-Фарабиде жалғастырып өтетін. Жаңадан салынған мынау Бауыржан Момышұлы көшесінің жалғасы бар Райымбек даңғылынан төмен. Ол жолдардың кей жерлерінде 70-80 км сағат жылдамдықтармен жүруге рұқсат етілген. Өйткені жолдың жағдайы және бір бағытта жүретін 3-4 жол-жолақтары бар. Мінекей ол жерлерде рұқсат етіледі. 2014 жылдың қорытындысы бойынша 110103 рет жол қозғалысы ережелері бұзылған. Оның ішінде 99767 жүргізушіге айыппұл салынған. Ал айыппұлдардың жалпы сомасы 881 миллионнан асқан. Мұның ішінде 64,5% нақты өндіріліп алынған. Жол ережесін өрескел бұзған 3695 адам жүргізуші құқығынан айырылған. Сол сияқты 490 жүргізуші әкімшілік қамауға алынған. Бізде заң бойынша, жол қағидалары бойынша 50 деген белгі тұратын болса, тыйым салынатын белгі. Одан асыруға болмайды. Біздің қазір көп жүргішілеріміз қазақпайшылыға салып, 55-пен 60-қа 70-е деп айтып жатады. Заңда 10 километрге асыруға болмайды, 10 шақырымға. 10 шақырымнан асса, онда айыппұл кішкентай көрсеткіш бойынша, қазіргі МРП бойынша 10 есеге өседі. Сол айыппұл солай салынады. Заң бойынша қазір тағы да заң қабылданып жатыр дейді. Егер де сіз 50 деген көрсеткішті көріп, одан 55-пен жүретін болсаңыз, бірінші рет ескертіп аласыз, екінші рет ескертіп аласыз, үшінші рет осының бәрі топтамасы жиналып, сізге айыппұл салынады. Ол туралы әлі ешқандай қағида жоқ, шығарған жоқ, бірақ алла бұйырса шығарады деп жатырмыз. Бүгінде қала көшелерінде радар деген аппарат қолданылмайтын болған. Енді оны полиция қызметкерлері иығына салып арқалап жүрмейді. Технология жаңарды, техника жетілді. Соның нәтижесінде бір ғана құрылғы бірнеше қызметті еркін атқарылады. Міне соның бірі қала көшелеріне қойылып жатқан фото және видео камералар. Олар қазір радарда бола алады. Біз Алматы қаласында біздің қызметкерлер радар деген құрылымды қолданбаймыз. Себебі қазір көп деген бізде видеокамера, бейнекамералар орнатылды. Өздері жаңағы ешқандай адамның қатысусыз
өздері түсіріп, жылдамдықты қай жерде шектеме айдыған, бәрін белгілеп, бәрін хат бойынша адреске барып тұрады. Бізде қазір радармен жұмыс істемейміз біз. Бейне бақылау камерасы құқық бұзушылық фактісін анықтауда қамтамасыз етеді. Бақылау камералары бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кеткен, жылдамдықты шамадан тыс асырған, көлікті тұраққа қою ережесін бұзған автомобильдерді тіркеп, олардың нөмірлерін 95%-ға дейін анықтауға мүмкіндік береді. Кез келген мамандықтың өз саласының әрқайсысының өз ережесі бар. Соның ішіндегі жол ережесін білу әрбір автокөлік жүргізушіге ол міндет және шарт. Оны орында оларға парыз деп айтуға болады. Өйткені жол қателікті кешірмейді. Мынау жол көлік оқиғаларының 70% деп айтсам қателеспеймін. Осы жылдамдықты шектеулерін сақтамау салдарынан болып жатады. Мен айтар едім, егер тағы да өзгеріс енгізетін болса, жаңадан жүргізіп жүрген жүргізушілерге бір жылға дейінгі еңбек өтілі дейміз ғой, мынау алмай тұрып, елді мекендерде 40-тан асырмай жүрсе, оларға өте үлкен пайда болар еді. Өте үлкен пайда. Ал мынау жолда қойылған шектеулерді және осы ережені білген адам және оны орындаған адам еш уақытта қателеспейді және қателікке ұрынбайды. Бұдан былай жылдамдықта рұқсат етілген мөлшерден сағатына 10-20 шақырымға арттырған адамға 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, сағатына 20-40 шақырымға арттырса 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, сағатына 40 шақырымға арттырса 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Адам әрқашанда бір затқа дағдылану керек. Жол тәртібі, жол қағидасы шындап келген кезде өте көп қанмен жазылған. Ол құр жайдан жай жазылған зат емес. Сондықтан да сол қағидалардың бәрін, жол жүру ережелерін бұзбай ұстап отырсаңыз, сіздің өміріңізге де, жан-жағыңызға, айналаңыздағы адамдарға да ешқандай қиянат жасамайсыз деп ойлаймын мен өз басым. Әрбір жүргізуші қасына жолаушы алған кезде немесе өзі жүрсін, көбінше бала шағасымен жүреді. Жоқ дегенде жеңіл автокөліктерге. Мұны сол өзінің және басқаның өмірін сақтау ретінде сезінуі керек. Өйткені өмірге жауапты. Мен сабақ беру барысында, мінекей уже 30 жылға жақындады, мен бұл салада жұмыс атқарғаныма, әр уақытта өзімнің алдыма келген оқушыларыма айтып отырамын. Үш маман иесі бір ақ рет қателеседі. Ол мина тазалаушы, электр жөндеуші және автокөлік жүргізуші. Ол қателік бірінші және соңғы болуы мүмкін. Сол себептен ережені білу, ережені сақтап жүру, ол өз өміріңді сақтау және басқаның өмірін сақтау. Жүргізушіге көлік құралының техникалық сипаттамасын анықталған ең жоғары жылдамдықтан асыруға, әрі қажеттілік болмаған кезде өте аз жылдамдықпен қозғалып, басқа көлік құралдарына кедергі тудыруға, егер жол көлік оқиғасын болдырмау үшін талап етілмесе, қозғалысты кенеттен тежеуге тыйым салынады. Міне осындай ережелерді білу үшін арнайы оқу орындарына барып білім алған дұрыс. Міне қадірменді телекөрермендер, біз дәл қазір 2012, 2013, 2014 жылдары Алматы қаласы бойынша ең үздік авто мектеп саналған Амур авто профи мектебіне келіп отырмыз. Қазір біз осы мектептің шәкірттерінен сұхбат алып көреміз. Қазіргі таңда жол ережесін қаншалықты дәрежеде меңгеріп үлгерді екен? Енді жолда жүресің, сондай кедергілерді келтірмеу үшін жұрттарға да өзіңе де сондай ережелердің барлығын білген дұрыс қой, алдын ала оқыған дұрыс деп есептеймін негізі. Аллаға шүкір барлығы енді жақсы болып келе жатыр, оқып жатырмыз. Теорияда жақсы, былай практикада да өте жақсы дайындалып жатырмыз. Сенім СДЕ Групп мектебінде оқып жүргеніме 2 айдан асты. Оқып жүрген себебім көлікті жақсы айдағым келеді. Және де бізде Алматыда көлік кептелісі деген көп. Сондықтан өз ретінде кішкене дегенмен профессионал болғым келеді. Мені үйрететін Абу Князбайұлы өте жақсы үйретеді. Қазіргі уақытта көлік айдап жүрмін. Бүгінгі күні 4-ші сабағым өтті. Енді Абу Князбайұлының арқасында келесі сабақта қалаға шығамыз. Сонда теорияны да бізге ана қағаз жүзінде де, былай жолда жүргенде де жақсы, өте жақсы үйретіп жатыр барлығын. Сол білімді ақтап шығамыз деп ойлаймыз. Қалада жүремін асықпай. Қойылған белгілерден жылдамдықты асырмай, және барлық белгілерді қадағалап,
әрбір бұрылыста, әрбір тоқтау кезінде бәрін қадағалап, дұрыстап, асықпай үйреніп жүрмін. Қазіргі уақытта ең бастысы барлық ережелерге көңілімді бөлу. Бірінші, үш ай оқуымыз бар, екі ай теориясын оқытамыз. Ішкі мектепте теорияны өздері тапсырады. Онан кейін бір ай осы автодромда немесе қалаға шығуға арқасында осы жерде машинаны үйренеді. Онан кейін осы жабық жерде үйренген адам қалаға шығып үйренеді. И және мектептің ішіндегі жол жүру ережелері туралы практикалық түрде экзамен қайтадан қабылданады. Егер де жақсы деген баға болатын болса, ары қарай соңға барып экзамен тапсырады. Ал өтпейтін адамдар осы мектептің ішінде қайтадан өздері оқиды. Еліміздегі жол апаттарының саны жөнінен Алматы қаласы алғаш қорында. Оған қаладағы халық пен көлік санының көптігі себеп. Одан кейінгі орында Жамбыл және оңтүстік Қазақстан облыстары тұр. Ал солтүстік Қазақстан облысында жол апаттары аз болады екен. Олда болса ережеге салғырт қарамай, белгіленген тәртіпті бұлжытпай орындауының нәтижесінен болса керек. Мемлекет болғаннан кейін мемлекетіміздің басшыларына бағынуымыз керек. Әрине, ол тәртіп, ереже, елу деген жерден елу жүру керек. Енді әрине ол енді өзіміз бір енді қалай айтамын деген қылмыс дейміз ба жоқ енді оны мойындауымыз керек әлбетте бағынуымыз керек басшыларға бағыну ол бізге уәжіп болады тәртіп болған жерде әрине өмірде болады өмірдің тәттілігі де болады адамда ең алдымен жауапкершілік болу керек әрі Алла тағала басшыға бағын деген болса сол басшымыз қабылдаған заңды мүлтіксіз атқару бізге міндет Заңды құрметтеп оған амал жасасақ, онда сол біздің басшыға бағынғанымыз болады. Апат айтып келмейді, сондықтан да жолда жүргенде екі шоқып, бір қарауды да ұмыт қалдырмау керек. Құранда да айтып жатыр, ей иман келтіргендер Аллаға және пайғамбарға және де араларындағы басшыларға бойсынлар дейді. Ал енді осы басшылар сол халықтың арасында ынтымақ болсын, жүйе болсын деп жол ережесін белгілеп қойды. Ал енді жол ережесін бұзып жүретін болса, ол сол ережеге бағынбаған үшін қаншама адамдардың өмірін қияды, қаншама адамдарға зиян келтіреді. Ал Құранда айтады, кімде-кім бір адамды өлтірген болса, ол бүкіл әлемнің адамның жойғанмен тең дейді. Кімде-кім бір адамды тірілтетін болса, ол бүкіл әлемнің адам баласын тірілткенмен тең дейді. Яғни, ол бір адамды өлтірген болса, үлкен бір қиыншылыққа, бір азапқа келіп тұр. Өйткені Алла тағала Құранда айтады, кімде-кім бір мұсылманды әдейі өлтірген болса, оның орны тозақта дейді. Қараңыздар. Яғни адам баласының өлуіне алып келетін нәрседен сақ болуымыз керек. Өйткені біз жылдамдықты сақтап жүрмесек, өзіміздің нәпсімізге беріліп, қалай болса солай жүретін болсақ, ол өзімізді былай тұрсын, басқа кішкентай жас балдарды, басқа да үлкен кісілердің өмірін біз апатқа ұшырамыз. Мүгедек қылып қоймыз мүмкін, немесе ол адамды сондай бұл неден де қоштасатын жағдайға алып келуіміз де мүмкін. Ал сол себепті осы қойылған ережеге бағынуға міндетті, өйткені бұл ережеге бағынған өзі Алла тағала айтқан аят кәримеге де бағынған болып есептелінеді. Көлікке отырмас бұрын алдымен көлігіңіздің сенімділігіне бір қарап алыңыз. Ал рүлге отырғаннан кейін көлігіңіздің техникалық құрал екенін ескеріп, барынша сақ жүруге тырысыңыз. Осы кезекте қауіпсіздік белдігінде тағуды назардан тыс қалдырмаңыз. Олай болса, жолымыз ашық, бағдарымыз анық болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.